Ал бүгінгі видеода мен сендерге былай айтқанда сундуктан қалай адамдар түсіргенін көрсететін боламын. Сәлем, сендермен бірге мен Браво KZ танысы. Бүгінгі видеода біздерде открытие сундуков. Яғни мен бүгінгі видеомда екі аккаунтымда да сундук ашатын боламын. Ал ендеше видеомызды бастаймыз. Ал ендеше достар, бұл видеоға обязательно лайк басымен қолдаңыздар. Сол кезде бұндай видеолар өте көп шығады. Ал енді достар, менде қазір 2 большой ящик және 9 маленький ящик. Ал енді бұларды ашайық. Маған бірдеңе түсет деген енді кішкене болса да ой бар. Ал енді білмеймін енді. Қазір менде Тара, Макс және де Мистер Пи және де 4 мифик, 3 лего жоқ. Егер маған қазір лего дроп етіп түссе мә достар. Ё-моё, вообще мықты болады. Енді кеттік сразу. Так, давай біріншіден шансымызды көріп жіберейік. Магазинге кіріп. Достар, менде қазір 61 кристалл. Мында 60-ға мега ящик. Ашайын ба соны, егер де маленькилардан топ түспесе. Соны енді ойланып тұрмын өзіме. Так, бізде шанс мифический боятсыға легендаркаға өте аз, бірақ мифик түсуі мүлдем мүмкін. Бірақ та гачи түседі деген ойдамыз. Хотя бы гачи түссе өте керемет болады. Ал енді кеттік, бастаймыз. Бірінші маленькіден бастаймыз әрине. Достар, пока что бізге төк түспей жатыр, я. Так, ашамыз. Қазір ашамыз. Енді стоп, достар, мен істекетім мұнда. Короче, мұнда пайперді испот етіп байқамай кіріп кетіппін. Жарайды. Міне достар, енді біз өзіміздің Браво Старсымызға кірдік. Яғни енді маған шығып қайттан керуге тура болды, өйткені білмеймін, қатып қалды. Ал енді достар, мен сіздерге тағы бір айтып өтетін жайым, мен алда сұрақ жауап деген видео түсірем. Енді өздеріңіздің маған қоятын сұрақтарыңыз болса, осы комментарияның астына, осы видеоның астына комментарияға жазып кетулеріңіз болады. Мысалы, любой бір комментарий, сұрақ маған деген қоя алмай жүргеніңіз кеттік. Енді бірінші сундук, конечно, менде осындай кесе Wi-Fi лагать етіп қалады. Wi-Fi лагать етіп тұр енді. Ал енді достар, міне қайтан кірдік. Бірген және 5 болып тұрды, ал енді 4 болып кетті, жарайды. Сундугымызды аша берек, бірінші кішкентелерді ашамыз. Енді негіз достар, большойдарда шанс көп болады. Ал енді достар, мен болашақта жаңа рубрика бастаймын. Келесі видеом осы маған қоятын сұрақтарыңыз болса, қоясыздар. Яғни комментарияның астына сұрақтарыңыз жазасыздар. Ал мен сол сұрақтарыңызды келесі видеода жауап беретін боламын. Енді маған 2 предмет түсіп, 2 предмет. Конечно, 2 предметтен түк түспейді, хотя бы 3 предмет болсам түсуші еді. Хотя бы достар, кристалл түскен жоқ, кристалл. Ал енді қазір біз долгожданный, бәріміз күткен мега ящик ашатын боламыз, достар. Мега ящик. Егерде мега ящиктен бірдеңе бізге дроп етіп түсетін болсам, короче, мен аяғайлаймын. Енді достар, мен бұл кристалды осы арнайы открытие сундуков үшін жинадым. Короче, мен бір скиндарға мне бүкіліне жетті. Рекодан басқа сосын орын скиннан басқана үшеуіне жетеді енді. Мынау тоже нормальный скин сатып алсақ. Баяғыда нормально божай коробка. Бірақ біз дәл қазір мега ящик ашамыз. Бісміллә, достар. Достар, осы сәтте бәрлеріңіз каналға тіркеліп, лайк басып, колокольчик бассаңдар, лайк біздің шансымызды легаға көбейтеді. Ал кеттік, енді басамыз. Бісміллә. Рахманрахим, Құдайым түссін бірдеңе деп тіле қойған. Бастық 5 предмет. Достар, енді жалко. Минус кем. Даже бізге минус 60 кристалл. Бұл самый неудачный открытие болды. Ал енді біз қазір келесі аккаунтымызға кеттік. Бәріне сәлем. Енді бұл менің екінші аккаунтым тағы да. Бұда 17 маленький сундук, 4 большой сундук.
Енді бұл аккаунт вообще везучий деп айта алмаймын, күтіп адамдар көзге қалмасын. Бұл да 2 мифик, Мистер Бей және де Морс. Так, на всякий случай біз қазір Шеллиді алып қойықшы. Так, достар, бірдеңе түседі деген ой бар ма сіздерде? Біз енді бірінші ашамыз. Бірінші сундук кетті. Екінші сундук, неме жаңа лага кетіп қалды. Так. Енді достар, мен келесі видеомда сұрақ жауап деген түсіремін, сондықтан да сұрақтарыңызды қалдырыңыздаршы. Ал егер сұрақтар аз болса, мен вообще түсірмеуім мүмкін, мүлдем, өйткені білмеймін, енді видео короткий болып кетеді. Короче, сондай. Сіздер вообще комментарий маған жазбайсыздар, неге екенін білмеймін енді. Сондықтан достар, комментарий жазыңыздар. Бұл бұлай болмайды, енді комментарий жазбасаңыздар. Енді бұлай, так, сундуктарды ашып жатырмыз, еще сөйлеп қоямыз арасында. Түк түспей жатыр, ана бір, о, Фрэнк! Достар, Фрэнк! Блин, просто менде сөз жоқ бұған. Білесіздер, мынада қан? Мынада даже Рико жоқ, Дэрил жоқ, Пенни жоқ. Бұда да еще мифик мен 2 мифик, 1 эпик. Достар, мен сөзім жоқ айтар енді. Ашайын тағы да. Блин. Енді бірдеңе түспейтін шығар, енді сондай ой болып тұр. Өйткені бізге Фрэнк түсті. Енді көреміз енді. 4 бөлшуге шегенді бізге 2 бөлмейді бұдан. Әрине, түк түспейді енді. Аш қалдық. 3 бөлмейді бұдан. Әрине бірдеңе түсу мүмкін қазір. Жоқ, бұдан бірдеңе түспейді. Ес, кристалл мен. Енді нормально кристалл түскен. Нормально. Енді последний решающий бокс. Бұдан да түк түспейді, хотя бы удвоитель түскен. Шүкір. Енді монеталарды аламыз. Енді достар, мен бұл открытияға не деп айта аламын. Енді бұл открытие өте керемет болды, маған өте қатты ұнады. Так, мына бір скинді сатып ал жерек. Нормальный скин енді, енпи деген енді. Нормальный скин енді. Достар, лайк басып қолдаңыздар, подписаться етіңіздер. Сіздердің активностеріңіз осы соңғы кездер жоғалып кетті, енді жоғалып кетті соңғы кездер активностарыңыз. Ал енді достар, кімге менің бұл видеом ұнады? Әрине видеоны лайк басып соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Ал енді сау саламатты болыңыздар.